Шымкент қаласы білім сапасы бойынша өңірлер ішінде 20-шы орында. Өкініштісі сол 30 жылдық еңбек өтілі бар мектеп мұғалімдерінің өзі арнайы тесттен құлаған. Тіпті шаһардағы 52 мектеп бірінші аттестаттаудан өте алмаған. Ал оқушылардың білім деңгейі күнделік кезеттегі көрсеткішпен сай келмейді. Ол аздай. Білім басқармасында екі сөйлемнің басын құра алмайтын мамандар қызмет еткен. Білімдегі былық мұнымен бітті десеңіз қателесесіз. Армысыз көрермен, бұл жолы арнайы шығарылымда білім мен мәдениет саласындағы кемшіліктерді бүкпесіз тарқатамыз. Мен Азиза Мадияр, шығарылымды соңына дейін көріп шығыңыз. Сапасыз білім, санасыз ұрпақ. Шымкент өңірлердің ішінде білім сапасы бойынша соңғы орында. Оқушыны былай қойғанда, мұғалімнің өзі біліктілігін дәлелдей алмай тесттен құлаған. Ал мемлекеттен қаржы бөлінетін біліктілікті арттыру курсына бірқатар ұстаздың бармағаны анықталған. Білімдегі былықтың бетін осы салаға жауапты қала әкімінің орынбасары Сәрсен Құранбек арнайы брифингте жайып салды. Дегенмен жіпке тізген олқылықтар 2023 жылдың қорытындысымен анықталған. Сондықтан бұл лауазымға келгелі олар тек білім сапасын жақсартуды назарға қойғанын тілге тиек етті. 126-дан бастап 13 заң бұзушылыққа дейін орын алып келген. Бұл 2023 жылдың қорытындысы бойынша. Ал енді 2024 жылы президенттің тапсырысымен, өздеріңіз білесіздер, Қазақстан Республикасында 943 мақсатты мектептің деңгейін көтеру бойынша жұмыс басталды. Осы жұмыс бойынша біз нақты жұмыстар атқара бастадық. Мынандай біз осы қалаға басшы болып келгенде осындай жағдайда болған мектептер. Кадр құрамы бойынша бұзушылықтар, біліктілік арттыру курсынан уақыт өтпеген 579, келесі слайд 9-дашы, 579 педагог болған. 5 жылда бірде-бір рет өзінің санат деңгейін арттырмаған 124 педагог болған. Бізде енді бұйрыққа сәйкес тәртіпке бағынып, заңға бағынып жұмыс істеуіміз керек қой. Осы мәселенің кемшіліктері білім 10 слайдта осы көрсетілген. Тіпті НОБД дейміз, мына ұлттық білім базасы бар бізде. НОБД дейміз, национальный образовательный база данных дейді. Соның өзінде толтырылған деректердің өзі сәйкес емес. Мектепте оқып жатқан балалар менен мына ұлттық білім қорына толтырылған деректер екеуі екі түрлі болып отырған. Мынау келесі слайдтан өте берсеңіз болады. Ерекше білім беру біздің негізгі басты мақсаттарымыздың бір екенін білесіздер. Оқушыға жеке оқу жұмыс жоспары жасалмаған 301 бала қамтыған, 231 балаға жеке оқу бағдарламасы әзірленбеген. Бұл 33 мектепте орын алған жағдай. Материалдық техникалық база бойынша міне көріп отырсыздар қандай жағдайда болған. Тәрбие бағыты бойынша анықталған кемшіліктер. Біртұтас тәрбие деген бар. Қанша мектептерде осындай нарушение болған? Оқу ағарту министрлігі көрсеткен. Біз өзіміз жаңадегі таңдап алған орын емес, біздің жаңадегі сапамызға қатысты басқа өңірлерден төмен тұрғанымыз ол рас. Оны жаса алмаймыз, ол шындық. Ауруын жасырған өлет деген далға тартқан шенеунік бұл жылдар бойы қордаланған мәселе дейді. Қазір жауаптылар оқушылардың білім деңгейін тексеріп жатыр. Алайда нәтиже күнделік KZ порталымен сай келмей тұр. Ол аз десеңіз кейбір мектепте қауіпсіздік шарасы да назардан тыс қалған. Яғни бейне камера мен дабыл батырмасы істен шыққан білім беру ұялары да мониторинг кезінде анықталған. 74-і бүгінгі таңда мақсатты мектептердің санатына жатады. Мақсатты мектеп дегеніміз білім сапасы төмен, композиттік индексі бойынша А, В, С деп бөлінген бөліктің 3-ші, яғни С санатына жататындар. 74 мектеп дегеніміз бұл 150 мектептің 50%-ын құрайды. Ал енді аттестациядан өту бойынша күні кеше міне Шымкент қаласындағы білімді бақылау, білім саласын бақылау департаментінің басшысы Рыскелді Салқидинұлы Әлішті әдейі шақырып отырмыз. Қаламыздағы 70 мектептің 52-сі аттестациядан өте алмай қалды. Соның арқасында деп айтсақ болады, қазір қала әкімдігінің жаңағыдай шара көру жөнінен де сұрақтар болып тұр. Соған байланысты айтарым, осы қала әкімдігінің бізге бірлесіп
шұғыл түрде іс әрекет жасаудың арқасында біз профконтрольға дейінгі мерзімге бармай жатырмыз. Егер де қала әкімдігі тарапынан, білім басқармасы тарапынан ешқандай реагирование болмайтын болатын болса, ол кезде білмеймін жағдай қандай болатын еді. Шындықты ашып айту керек. Мысалға айтайын, 35 пункттен тұрады. 16 мектепте жұмыс жоспарлары, үлгілік оқу жоспарларына және жалпыға міндетті білім беру стандарт талаптарына сәйкес келмейді. 22 мектепте жалпы білім беретін пәндер бойынша үлгілік оқу бағдарламаларына сәйкес жүзеге асырылатын оқу пәндерінің базалық мазмұнын игеруде бұзушылықтар бар. Қазақстан Республикасының оқу ағарту министрлігіне бағынатын соғыстың ведомстволық бағынышындағы мекеме. Бізге тәуелсіз біздің білім сапамызды қадағалап отыратын осы кісілер. Бұл кісілерге біз аттестациядан өткізіп бер, немесе өткізбе деп біз айта алмаймыз. Білім сапасын қадағаламағандар осы күнге дейін жазасыз қалған көрінеді. Қала әкімінің орынбасары бұл қызметке тағайындалғалы білім сапасын тексеруді қолға алғанын айтады. Нәтижесінде 8 мектеп директорына тәртіптік шара көрілген. Директорлық бақылау деген бар. Директор мұғалімнен кейінгі негізгі тұлға. Сол мектептегі оқу процесінің үрдісінің дұрыс жүруін, оқудың білімнің сапасының дұрыс болуын қадағалайтын сол кісілер. 37 мың мұғалім бар. Оның бәрі бірдей жаман емес, жақсы мұғалімдер бар. Бізде 50% мектептер өте жақсы мектептер мәселен, 50% бірақ төмен деңгейде. Осы жерде білім сапасын қамтамасыз ететін бірінші кезекте кім? Әрине мұғалім. Мұғалімнен кім талап ету керек жұмысты? Директор талап ету керек. Ал егер директор мұғалімнің курсқа барғандығын қадағаламаса, курстың тесттен өткендігін қадағаламаса, білім басқармасы немесе қала әкімі барып қадағалап бере алмайды ғой. Әрине, бұл ауруын жасырған өледі дейді. Біз осы мәселенің ары да белең алмасын, Шымкенттің оқу сапасының деңгейін көтеру үшін біз жинап алып, жиналыс өткізіп, арнайы нұсқаулар беріп, кемшіліктерін ашып көрсетіп, бағыт бағдар сілтегеніміз рас. Ал енді, құрметті директор мырза, әлде директор ханым, сіздің мына мұғаліміңіз 20, 25, 30 жыл жұмыс істеп жүр. Зерттеуші деген деңгейге жетіп отыр. Күнделікті өзі толтырып келген. Сіз оны бақылауыңыз керек еді ғой. Күнделіктегі, мына жерде де көрсетілген негізі, жаңағы мына жерде де көрсетілген, күнделіктегі білім сапасы мен нақты білім сапасы екеуі неге екі түрлі деген сұрақ туындай ма? Туындайды. Ол сұрақты директорге біз қоймағанда кім қояды? Біз олай емес дейтін болсақ, тесттің нәтижесі осыны көрсетіп отыр емес пе? Мектептегі білім сапасын директорлар қадағаламаған. Десе де, шенеунік бұл жауапты лауазымға келгелі ешбір мектеп басшысын негізсіз қудалау фактісі болмағанын кесіп айтты. Өз еркімен жұмыстан сұранып, босанып кетті. Мына жерде Қайнарбұлақта 106 мектеп бар. Барып, өз көздеріңізбен көріп, мұғалімдерден сұрап білсеңіздер болады. Ол жерде де коллективтегі ауа райы дұрыс болмаған себепті, ол жердегі мектептің директоры да өз еркімен жұмыстан сұранып кетті. 43 мектепте солай. Ал енді ұжымдағы ауа райын қалыптастыратын бірден бір жауапты тұлға директор дейтін болсақ, неге сол директорлер өз міндетін дұрыстап орындамады? Білім беру ұйымдарында бір тұтас тәрбие жобасында біршама кемшілік бар. Сәрсен Құранбек әлі күнге дейін білім басқармасының өкілдеріне ұстаздарды газетке жазып беру өтініші түсетінін жасырмады. Бірақ ол мұндай заңсыз әрекетке бармайтындарын мәлімдеді. Бізде кейбір кісілер газет шығарады. Газетіне де бірнеше мың адамды жаздырып берсін деген өтініштер келіп түскені рас білім басқармасына. Біз оны да орындай алмадық. Қазіргі таңда еліміздің бас газеті Егемен Қазақстанның өзіне біз күштеп жаздыра алмаймыз. Ал енді ертең 10 мың, 15 мың, 20 мың адамды, мұғалімдер деген үлкен күш, мына газетке жазылыңыздар деп біз күштейтін болсақ, не болады? Әрине, арты дау мен дамайға ұласады. Сондай кейбір кәсіподақтардан бізге сәлем келгені рас, сәлем айтылғаны. Бұрынғы басшылықтың тұсында уәдеде берілген болса керек, бірақ біз оны орындай алмадық. Орындай алмайтынымыз бұл адамдардың, азаматтардың конституциялық құқына қол сұғу болып табылатын еді. Және
Жоғары санаты бар мұғалімдердің кейбірі арнайы біліктілік курсынан өтпеген, салдарынан тесттен құлаған. Десе де сол жоғарғы санат үшін ұстаздарға жоғары жалақы төленіп келген. Білім саласына 240 миллиард теңге жұмсалатынын айтқан қала әкімінің орынбасары біліктілігін дәлелдей алмаған ұстаздарға кеткен ақшаға бір жылда 10 мектеп салуға болатынын айтып күйінді. Сонда біз ана мұғалімдерге не үшін жоғарғы санатта ақша төлеп отырмыз? Шымкент қаласы білім саласына 240 миллиард теңге ақша жұмсайды. Ал енді мына мұғалімдердің санаты дұрыс болатын болса, мүмкін бізде 240 миллиард болмас еді. Біз санатқа ақша төлейміз ғой. Мүмкін 230 болатын еді, 220, 210, 200 болатын еді. Артылған ақшаға 6 миллиардқа бір мектеп салатын едік. 180 миллиардқа біз қазір өнім алып отырсақ, 60 миллиард эконом болатын болса, 10 мектеп бір жылда біз салып алған болатын едік. Міне осыған қатысты мектеп директорларына біз сауал қоятынымыз, талап ететініміз ол рас. Бірақ ешкімді жөнсіз, жосықсыз қудалау немесе басқалай дүние жоқ. Желіде білім басқармасында қызмет еткен мамандар қысым көрсетіліп, қудалаудан соң жұмыстан кеткені туралы жазба жариялаған. Айтып өттіңіз, күйдірмейді, бірақ қарайтады дедіңіз. Соңғы уақытта әлеуметтік желіде түрлі мынау сындар көбейіп кетті, оның ішінде ақиқаты да бар шығар, бәлкім жалғаны да бар шығар. Соның қатарында мынау бұрын басқармада қызмет атқарған, оның ішінде білім басқармасында қызмет атқарған мамандар бар. Солар айтады, бізде бұрынғы басқарма басшысының адамы деп бізді қудалап жұмыстан шығарды деген уәжерге де көзіміз түсті. Енді ол қай басқарма басшысының аты жөні өзіңіз біліп отқан шығарсыз. Ол басқарма басшысы ауысқаннан кейін бізде басқарма мамандарының қанша пайызы ауысты және олардың дәл осы жұмыстан кетуіне немесе кетірілуіне қандай жағдайлар түрткі болды? Рахмет. Кім туралы айтып отырғаныңызды білем. Ол кісінің өзі жақсы біледі. Жұмыстан ол өз еркімен кетті. Ол кісіге білім басқармасының тарапынан немесе басқармада лауазымды қызметкерлердің тарапынан ешқандай қысым көрсетілген жоқ. Керісінше басқа да жайттар шара қолданбас үшін өзі өтініш жасап келіп, өз еркімен кетуді сұранған. Қазір осы араға келе алатын болса, мен ол кісімен беттесуге дайынмын. Оның жұмыстан шығу туралы бұйрығына өзім қол қойғанмын. Ол кезде басқарма басшысының міндетін уақытша атқарушы ретінде. Ол ары қарай желілерде жазып жатыр. Нақты не үшін оған жаңағыдегі жұмыстан кетуге мәжбүр болған ашып жаза алмайды. Тек қана қысым көрсетті, басқа азаматтардың адамдары деген сияқты. Бұрыннан жұмыс жасап келе жатқан, 20 жылдан бері жұмыс жасап келе жатқан мамандар әлі білім басқармасында істеп жатыр. Мен оларды қаласаңыздар қазір аты жөнмен бере аламын. Ешкімді мынаның адам, мынаның адам деп бөлген емеспіз. Дәл сол кісінің айтып отырған азаматшаның қол астында өзім де жұмыс атқарғанмын. Ал Сәрсен Құранбек білім басқармасында екі сөйлемнің басын қоса алмайтын мамандардың жұмыс істегенін айтты. Министрліктен келген хатқа жауап бере алмайтын маман өз еркімен жұмыстан кетуге мәжбүр болғанын айтады. Ал енді сол кейбір мамандардың арасында мен оны қайдан білдім? Мынау жылдың соңында 31 желтоқсан күні президент әкімшілігінен үкіметтен министрліктен келген 26 хат жабылмай қалды деген кеңседен маған хабар келіп түсті. Сол 26 хаттың 13-ін ба 14-ін мен өзім отырып жаздым. Соны жаңағы жазу барысында мен кейбір мамандардың екі сөйлемнің басын құра алмайтындығын көзім көрді. Мен ұятта болса айтайын. Ол адамдар енді хат жаба алмайтын болса арғай жұмыс істей ала ма? Әрине өз еріктерімен сұранып жұмыстан кетуге мәжбүр. Ондай процесс қай кезде де болған, бола да береді. Бұл бір. 11500 грант бөлеміз мынау. Техникалық және арнайы оқу орындары, колледждер, былайша айтқанда 28 колледжге 11500 грант бөлгенбіз. Соның 28 колледждің 21-ның ішінде біреуін жаңағы протокол, комиссия өтіп кеткеннен кейін біреуін көбейту, біреуін азайту, лицензиясы жоқ колледжге 23 баланы бекітіп беру, 1281 баланы заңсыз орналастыру деген мәселелер туындаған. Осыған қатысты прокуратураның ұсынымы болды, және сол жаңағы астында комментарий жазып отырған бір кісі сол статьямен кетпейін деп өз өтінішімен жазып кеткен болатын. Оны қазір біз жазатын болсақ, әрине ол
біздің қолымызда дәлелдің бәрі бар. Бір сағаттан асқан брифинг барысында қосымша білім беру жұмысының жүйесіздігі жайлы да сөз болды. Шаһарда үйірмелердің кейбірінде құжатта көрсетілген оқушылардың барлығы қатыспайтындығы анықталған. Қазір бұл салаға да тексеру күшейтіліп отыр. Сұрақ қойылған себебі сол курстарда сабақ беретін сол қаладағы мектептердің ұстаздары сырттан емес дейді. Жалпы қосымша білім туралы мынаны айтайық. Біздің қаламызда 269.254 бала оқиды. Оның 207 мыңнан астамы мемлекеттік мектепте, 61-62 мыңы жекеменшік мектептерде оқиды. Сол 269 мың баланың 228 мыңы қосымша біліммен қамтылған. Енді біздің Шымкент қаласына 41 қосылған елді мекен бар. Сол елді мекендердің барлығында қосымша білім беріле ме? Беріледі деп айта аласыздар ма? Текесуда, Жыланбұзғанда, Игілікте, Тоғыста мәселені 20 жыл тәуелсіздіктің 20 жылдығында, яғни бұл 228 мың негізінен қаланың орталығында шоғырланған болып тұр ғой. Келесі бір шу естеріңізде сақтаңыздар, осы мәселеге қатысты болады. Біз бұны да қазір зерттеп жатырмыз. Түптің түбі біз қосымша білім дегеніміз не? Ол спорттық секция, шығармашылық үйірме, ол дегеніміз жаңағы робототехника, ол дегеніміз жүзу, анаусы, мынаусы, домбырасы, басқасы дегендей 228 мыңды біз толықтай зерделейтін боламыз. Осыны зерделеу барысында біз өзімізге қарасты мекемелерден бастадық. Кейбір кісілердің жаңағы от түсіп жатқан, алатайдай бөлініп жатқанының өзі сол мекемелерде 4600 бала тіркелген, соның 700-і ғана баратын біз анықтадық. Соған қатысты да ол кісілердің жаңағы бұлқан-талқан болып жүргені содан. Үшінші мегаполиске келген әр турист аралайтын орынның бірі Шымқала тарихи-мәдени кешені. Алайда бүгінге дейін мәдени кешеннен бюджетке бір тиын да түспепті. Себебі мекеме оның ұйымдастыру құқықтық формасына байланысты табыс таба алмайды. Тарихи-мәдени кешенге жұмсалған 2 миллиард 700 миллион теңге суға сіңген құммен тең екенін айтқан шенеунік тіпті құнды жәдігерлердің жеке адамның қолында болғанын айтты. Қордаланған мәселені оңтайландыру үшін ғана музейлер бірлестігін құру шешімі қабылданды дейді ол. Сәрсен Құранбек саладағы кемшілік туралы жазба желіде ескенін айтады. Алайда кейбір ақпараттардың шындыққа жанаспайтынын кесіп айтты. Сайда саны құмда ізі болмағандығы, сол жерден жаңағы археологиялық қазбаларды жасау барысында табылған 2801 жәдігердің жеке адамдардың қолында болуы мәселенің қаншалықты күрделі екендігін білдірсе керек деп мен ойлаймын. Біздің міндетіміз бен мақсатымыз бұл музейлердің басын қосып, жаңағы оңтайландыру емес, осының бәрін ретке келтіру, тәртіпке келтіру, жөнге салу. Соны арқылы биылғы жылы біз осы музейлер бірлестігінде 25 миллион теңге KPI қойып отырмыз. Бір тиын болса да артық тауып, сол тиын өздеріне жұмсап, өздерінің шаруашылығын қамтамасыз ететіндей жағдайға жеткізсек деген ой болатын. Әрине бұны аузы дуалы апаларымыздың дұрыс түсінбегендігі өкінішті. Бұл музейлер бірлестігін ашу арқылы жылдық жаңағы өздерінің табатын табысының санын арттыру. Яғни біз жылда KPI бекітеміз, сол биылғы жылға 30 миллионға жоқ KPI бекітіп беріп отырмыз. Ол әрине ол музейге қажетті, өздеріне қажетті заттарға, өздеріне қажетті құралдарға жұмсалатын болады. Жалпы айта кететін мәселе осы музейлер бойынша. Енді қазіргі таңда 5 музей тұрақты түрде жұмыс жасап жатыр. Біз Шымқала тарихи-мәдени кешенін осы уақытқа дейін құжаттандырылмаған, құжаттану жұмыстары болмаған, Хакім Абайдікі болмаған, Сайрам музейінікі болмаған. Сол себептен біз осы музейге бірлестіру, қосу арқылы олардың құжаттандыру жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Ал Шәмші Қалдаяқов атындағы облыстық филармонияға қатысты сынға қатысымыз жоқ дейді. Себебі бұл мәдени мекеме қалалық әкімдіктің балансында емес. Филармония облыстық болып саналады. Шымкент қаласына ешқандай да қатысы жоқ.
Біздің қаламызда бұрын филармония болмаған себепті біз Шымкент концерт деп аталынатын концерттік бірлестікті құрдық. Сіздер заңды алып қарайтын болсаңыздар, концерттік бірлестік дегеніміз бұл филармония екінші атауы. Үлкен қалаға, 3 мегаполистің біреуіне филармония қажет қой деп біз білдік. Ал желіде сыни жазба жариялаған ақпаратты шындыққа жанаспайды деген қала әкімінің орынбасары жазба авторын сотқа бере ме? Сондықтан сотқа бермеймін, маған оның қажеті жоқ. Бірінші мәселе бойынша мен мүлдем елеусіз қалдырайын деп едім. Бірақ әлгі құрыққа сырық жалғанып жатқаннан кейін, ол кісілерге басқа кісілер қосылып басталғаннан кейін, бұған енді жауап бермесем болмайды екен деген ойға келіп, мен осы бүгінгі мынау сіздерменен кездесіп, жүздесіп отырмын. Әйтпесе мүлдем ойымда жоқ болатын, менің қазір мүлдем самолетім бар мәселен, командир сапарға бара жатырмын. Я бәлкім, жалпы мен Қанапамды өте жақсы көремін. Шығармашылығын, ол кісінің өнерін бәрін бағалаймын. Ақындық өнерін бағалаймын. 75 жылдығын өзім бел шешіп кірісіп жүріп, өздеріңіз білесіздер енді шіркін не болса Шымкент жасай алады ғой дегізіп жасадық қой деп ойлаймын. Енді бұл асыра сілтегендік емес шығар. Шынымен келген кеткенің барлығы риза болғанын көзіміз көрді. Ауыздардан су құрып тамсанып айтып жүрген. Енді ол кісінің жеке басын сыйлағандықтан да, шығармашылығын сыйлағандықтан да біздің тарапымыздан атқарылған шаруа, оны міндетсіз отырғанымыз жоқ. Жалпы менің қарым-қатынасымыз білсін деп қана айтып отырмын. Бәлкім звондаған шығар. Міне қазір мен сіздермен 1 сағаттан астам уақыт отырып отырып, маған бір 40-50 звонок келді. Мен оны ала алмаймын. Қазір сіздерден шыққаннан кейін тағы да менің жиналысым тұр. Немесе самолетке отырамын, немесе басқалай жады. Түнгі 12-де звондап тұрған ұят, мүмкін сол себепті де мүмкін звондай алмай қалған шығармын. Я, ол кісінің бір кітабы бойынша жазған өтінішін мен көрдім, жауап бере алмадым. Кітабы 75 жылдықтың аясында шығарылған кітап болатын, соны менің өзіме берсеңдер деді. Сіздер өздеріңіз білесіздер, үйтіп мемлекеттің ақшасына шыққан кітапты біз тек кітапханаларға ғана тарата аламыз, бірақ жеке адамдардың өзіне, авторларға біз оны ұсына алмаймыз. Кім білсін енді, бәлкім не себеп болғанын мен түсіне алмадым. Бірақ осы брифингтен кейін қазір мүмкіндік болып жатса хабарласуға, сөйлесуге мен дайынмын. Мәдениет саласындағы кемшілік мұнымен бітпейді. Қала әкімінің орынбасары театрдың бұрынғы басшысын қудалады деген мәліметті де жаптым жала жақтым күйенің әңгімесі дейді. Сөзінше Шанин театрының ұжымы бір жылда небәрі бір премьера 28 қойылым қойған. Бұл көрсеткіш мәдени мекемені бұрынғы басшы басқарғанда анықталған. Тіпті театрда бір жыл бойы бірде-бір қойылымда рөл сомдамаған әртістер де болған. Қала әкімінің орынбасары брифинг барысында театр жанынан труппа ашылды деген ақпаратты жоққа шығарды. Шанин театрының жанынан ешқандай труппа құрылған жоқ. Бұрынғы Түркістан сарайына ие болып отырған мекемені біз Шымкент жастар театры етіп қайтадан құрдық. Шымкент жастар театры етіп. Өйткені біз 3 мегаполистің біріміз, Алматы қаласында жастар театры бар, Астана қаласында біреу емес екеу. Мәселен, біздің олардан қалғандығымыз дұрыс емес шығар. Бізде осы мынау бәсекелестікті арттыру үшін жастар театрын құрайық деп құрғанымыз рас, бірақ ол жаңа леп емес. Біраз адамдарды жұмыстан алды, қудалады депті. Ол адамдардың барлығы өз еркімен жұмыстан кеткендер. Біз ешкімді қудалағамыз жоқ. Оның қасында 95 жылдық тарихы бар. Негізін қалауға Алаштың арда азаматы Жүсіпбек Аймауытовтың өз үлес қосқан Шанин театрында бір ғана премьера 28-ақ қойылым қойылған ұят емес па? Бұл мәселені біз театрдың басшылығынан сол кездегі сұрауымыз керек пе, сұрауымыз керек емес пе? Қойылымнан қалмайтын барлық қойылымға қатысатын актерлар мен актрисалар бар. Бірақ осы Шанин театрында біздің зерделеуіміздің нәтижесінде 3 жылдың ішінде бірде-бір қойылымға қатыспаған актерлар, тіпті Астана, Алматы қаласында тұратын актрисалар бар екені анықталды. Хош, саладағы олқылықтар жойылып, 3-ші мегаполистің мәдениеті мен білімдегі жетістігі көп болсын деген тілекпен бұл шығарылымды да аяқтаймыз. Кездескенше аман сау болыңыздар.